Нью-Йоркте сән апталығы ашылды. Жылына екі рет өтетін дәстүрлі көрсетілім биыл 18 ақпанға дейін жалғасын табады. Әлемге белгілі дизайнерлердің қыс маусымына арналған топтамасы көпшілік назарына ұсынылды. Әдеттегі дәстүрмен биылғы сән мерекесінде шоу-бизнес жұлдыздары да ерекше үлгілерін таныстырып, сән қойлары да таң қалдырды. Шара американдық белгілі рэппер Канье Уэсттің әсерлі шоу қойылымымен ашылды. Өнер иесі өз үлгілерін өткен жылдың қыркүйек айында өткен көрсетілімде де таныстырған болатын. Бұл кеште рэппердің жаңа үнтаспасының тұсауы да кесілді. Сәнгерлер, модельдер, стилистер мен фотографтар бұл апталықтан ерекше әсер күтеді. Алайда сән сарапшыларының басым көпшілігі бұл шара шоудан гөрі ұжымдық мерекеге айналып бара жатқанын айтуда. Мэдисон Сквер Гарден алаңына жиналған жұрт белгілі сәнгерлердің және Рианна, Виктория Бэхэм секілді атақты әншілердің қолынан шыққан алуан түрлі киім үлгілерін тамашалады.